Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев бастаған бір топ делегат Алматы облысындағы Жамбыл Жабаев атындағы әдеби мемориалды музей үйінде болды. Жыр алыбының жылын қорытындылаған шараға премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов, Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев, мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова, Қырғызстанның мемлекеттік хатшысы және қоғам қайраткерлері мен ақын жазушылар да қатысты. Шараға жиналғандар алдымен Жамбыл Жабаев пен Нұрғиса Тілендиевтің ескерткішіне гүл шоғын қойды. Артынша Қазақтың даңқты ұлдарының құрметіне құран бағыштап құрбандық шалды. Жамбыл Жабаевтың 105 жылдығын қорытындылау жиында Жамбыл әлемі кітабының 30 томдығы таныстырылды. Сондай-ақ музейде республиканың түкпір-түкпіріне жиналған жас ақын жазушылармен кездесу өтті. Бүкіл жасалған нәрселер бұл жастар үшін. Сондықтан келер ұрпаққа бүгінгі күні керемет өсиет сөздер айтылды. Жастардың өздерінің ұсыныстары болды. Жиын барысында Жамбыл Жабаевтың мерейтой аясында атқарылған жұмыстары баяндалды. Биыл бір Алматы облысының өзінде ақынның шығармашылығын насихаттау мақсатында 700-ге жуық шара өткен. Қорытындылау жиында жас ақындар арнау айтып, өлеңнен шашу шашты. Бұл Жамбыл атамыздың шығармашылығы туралы, өмірі, өнері туралы жастайымыздан естіп біліп жаттап өстік шығармаларын. Тек қана осы қазақ халқына ортақ тұлға деп емес, жалпы түркі дүниежүзіне түркі халықтарына танымал тұлға ретінде биыл 2021 жылы Жамбыл шығармашылығы кеңінен насихатталды деп ойлаймын. Үнемі ақиқат пен әділдікті ту еткен ақынның тұлғалық болмысын ашу мұнымен тоқтамақ емес. Оның бай мұрасы әлі де зерттеуді қажет етеді. Шара Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен ақын Жамбыл Жабаевтың 105 жылдығын мерекелеу аясында өткізіліп отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.